Елімізде төтенше жағдай жарияланғаннан бері Қордай ауданының бірнеше жерінде блок бекеттер қойылғаны белгілі. Мәселен, Батыс Еуропа, Батыс Қытай тасжолының отар бекетінде құқық қорғау органдарының қызметкерлері, әскерилер, төтенше жағдай және жедел жәрдем қызметкерлері жұмыс істеуде. Ел тыныштығы үшін тәулік бойы қызмет етіп жатқан азаматтарға аудан тұрғындары алғысын білдіріп, қолынан келгенше көмек көрсетіп келеді. Мысалы, Қордай ауылында орналасқан Фламинго кафесінің ұжымы 20 шақты адамға арнап түскі ас әзірлеп, оны отар бекетіне жеткізді. Осындай күрделі әрі қиын кезеңде біздің тыныштығымыз үшін қызмет етіп жатқан азаматтардың еңбегі орасан. Осы орайда біз де оларға қолдау көрсетіп, ыстық тамақ әзірледік. Бұл біздің алғысымыздың белгісі. Елімізде тыныштық орнасын, мұнай оқиғалары еш қайталанбасын. Отар бекетінде Алматы қаласынан келе жатқан әрбір көлік тоқтатылып тексерілді. Осындай жұмыстың нәтижесінде 10 дана мылтық, 1 пневматикалық қару, әр түрлі тұрмыстық техника, киім-кешек және өзге де заттар тәркіленді. Ешбір шегі және бривкалары жоқ бұл заттардың барлығы тәркіленіп, шешім қабылдау үшін тиісті жерлерге жолданды. Сонымен қатар полицейлердің заңды талабына бағынбай қашпақ болған бір автокөлікті қарудың көмегімен тоқтатуға тура келді. Заңға бағынбаған бұл азаматқа қылмыстық іс қозғалды. Айта кету керек, коменданттық сағат кезінде тәртіп сақшылары Қордай ауылында да тексеріс жұмыстарын жүргізуде. Нәтижесінде бірнеше азаматқа әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылды. Гүлдана Бақтыбай, Ерболат Шақаш, 77 News.